Күні кеше қазақстандықтарға несиеден ерікті түрде бас тартуға мүмкіндік беретін заң күшіне енді. Соған сәйкес кез келген азамат Егов порталы не мобильді қосымша арқылы атына кредит рәсімдеуге шектеу қойылады. Ал бұл жаңашылдық өзгелердің атынан кредит алуға әдеттенген әккай алаяқтардың жолын кесуге бағытталып отыр деді қаржы нарығын реттеу агенттігінің өкілдері. Әрі бастама тұтынушылардың құқығын қорғауға сеп болғалы отыр. Енді кез келген қазақстандық өз еркімен несиеден бас тарта алады. Дәлірек айтсақ, банктер үшін адамның кредиттік есебі туралы ақпарат шектеулі болады. Сондықтан қаржы ұйымдары кредит ресімдей алмайды. Яғни бұл бастама халықтың құқығын қорғап қана қоймай, алаяқтар құрған қақпанға түсуден 100% қорғайды деді қаржы нарығын реттеу агенттігінің өкілдері. Бастысы тұрғын Егов порталы не мобильді қосымшасы арқылы өтініш беруге тиіс. Шектеу әзірге 6 айға созылады, әрі тыйымды кез келген уақытта алып тастау мүмкіндігі де қарастырылған. Бірақ бүгін бас тартып күн өтпей ойынан айнып пікірін қайта-қайта өзгертуге болмайды. Себебі ол белгілі бір қауіптерге әкеп соғуы ықтимал. Ал тұрғындар мұндай жоба дәл қазіргі уақытта қажет деп отыр. Халыққа көп пайдасы тиеді ғой. Біреудің машинниктар біздің атымыздан кредит расым деген қажет емес қой. Банк қызметкерім деп біраз адамдар ақшасын алып Оқшым алаяқтың қолына түсіп, сондай зардап шегіп жатқан адамдар бар. Қолдайын. Мен өзімде де бұндай жағдайлар болған. Звондайды, әртүрлі нелер ұсынады. Сосын білмейтін адамдар түсіп қалады. Үлкен кредиттер алдырып жібереді телефоннан. Машинкіден алдын алады сол. Басқа не пайдасы бар? Кредит алмауға өзіміз кредитіміз жоқ болса, кредит ақ қоя береміз ғой. Неге біреудің артынан біреу кредит алу керек? Оны біреу неге төлеу керек? Дұрыс, пайдасы бар. Ал бұл қызметті қолдану тіпті оңай, яғни несиеден бас тартуға ниеттенсеңіз, алдымен электронды үкімет порталына кіріп, басты беттегі кеден және салықтар, сосын экономика және қаржы бөліміне өтуіңіз қажет. Экранда 6 ай мерзімге банктік несиелерді, микрокредиттерді алудан ерікті бас тарту қызметі шығады. Міне дәл осы сервисті таңдап, онлайн сұрау батырмасын басасыз. Қажетті ақпаратты енгізіп, поштаңызды жазған соң сұранысты жібересіз. Бұдан кейін электронды цифрлық қолтаңба арқылы қол қойып, өтінімді жолдауыңыз шарт. Нәтиже 15 минут ішінде дайын болады. Агент өкілдерінің айтуынша, қызмет әсіресе егде жастағы тұрғындар мен түрлі себептерге байланысты шетелге шыққан азаматтар үшін пайдалы. Мен ойымша бұл өте тамаша мүмкіндік, себебі біздің адамдар өзінің жеке қауіпсіздігі үшін және қаржылық қауіпсіздігі үшін және уайымдамайды. Және бізде көп адамдар осы Қазақстаннан тыс жерлерде жұмыс істеп жатады, яғни жеке ақпарат үшін қорықпай осы қызмет түрін қосса, кейіннен ол жаңағы ешқандай да атына кредит рәсімделмейді. Ал қаржы ұйымдары ғайыптан кредиттен бас тартқан адамның атына несие рәсімдеп жіберсе, жауапкершілік те өздеріне жүктелмек. Яғни мұндай борышты өздері реттейді. Нұрболат Жаңабекұлы, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.